Сәлем достар, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жаңа жыл жаңа табыстармен, жетістіктермен және қуанышты жаңалықтармен келсін. Жыл соңында әдеттегідей қорытындылар жасалып, мақсаттар қойылады. Сондықтан мен, Мадина Қожабалуан, елбасы медалі амбассадоры ретінде жобамен бірге өткізген бір жарым жылдың нәтижелерімен, алға қойған жобадағы мақсаттармен бөлісейін. Мен үшін елбасы медалі жобасы жақсы өзгерістердің бастамасы болды. Жобаның арқасында былтырғы шілде айынан бастап дағдыларымды шыңдап, жаңа әдеттер енгізіп, өзіме деген сенімділік пайда болып, күш жігер алғандаймын. Осыдан 5 жыл бұрын уақыт таппай қалдырып кеткен қобыз сабақтарын ұлттық мұра бағытының аясында және 8 жыл бұрын қатыспай қалған би спорт сабақтарын спорт бағытының аясында жандандырдым. Көбірек кітап оқи бастадым. Атырау волонтерлар штабына қосылып, көптеген іс-шараларға қатысып, қаламыздың белсенділері қатарынан табылдым. Өнер мен спорт менің өмірімде бұрыннан да бар еді. Бірақ жобаға қатысқалы, тапсырмаларымды жан-жақты әрі қызықты орындау үшін әр уақыт ізденісте жүремін. Бір қызығы, тапсырма орындаймыз деп, біреу үшін жасап жатырғандай дайындалып, өзімізді бір тонусты ұстап жүреміз. Айналып келгенде, жасап жатырған істеріміздің бәрі біреу үшін емес, өзімізге пайда, болашаққа құйған фундаментіміз. Шыны керек, айтқанға бәрі жеп-жеңіл, оп-оңай сияқты көрінгенмен, бұл жолдан мен бір-екі рет тайып кете жаздадым. Уақыт жоқ, шаршадым, қолым тимей деген сылтаулармен жобадан шығып кетсем деген ойлар келді. Бірақ ата-анамның, жобадағы тәлімгерлерінің қолдауымен мақсаттарымды айқындап, алға қарай нық басып келе жатырмын. Бұл елбасы медалі жобасының біздің дағдыларымызды дамытып қана қоймай, сонымен қатар зейінді, ерік-жігер мен табандылықты дамытуға септігін тигізетінінің айғағы. Қазіргі таңда мен алтын медаль үміткерімін. Алтын медальді елбасының қолынан алу менің арманым. Жобаның алға қарай дамуына, берер мүмкіндіктерін замандастарыма жеткізу үшін атсалысып, өз үлесімді қосып келемін. Өскелең ұрпақ біздерге осындай бағдар, жігер мен шабыт беріп отырған елбасы медалі жобасына алғысым шексіз.